Хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Қарағанды жарық компаниясы электр тоғын есептегіш заманауи құрылғыларды орнатуды қолға алды. Энергетика саласының мамандары мұндай жаңа технология қаланы жарықтандыру жұмысының сапасын арттырып, апаттардан сақтайды деп отыр. Қазірдің өзінде компания 350-ге жуық көп қабатты үйлерге аталмыш есептегіш құрылғыны орнатып үлгерген. Ишимс көшесіндегі 66 үйде 2016 жылға дейін электр тоғының тұйықталу кесірінен бірнеше апаттар орын алып, салдарынан тұрғындар жиі жарықсыз қалып отырған. Өткен жылдан бастап аталған үйдің халқы Қарағанды жарық компаниясының ұсынысымен барлық электр желілерін жаңартып, тұрақты жарық көзіне қол жеткізіпті. Получается, мы этот дом выбрали специально, потому что... Біз жаңа есептегіш құрылғыларды орнату үшін бұл үйді әдейі таңдап алдық. Себебі аталған аудан орталық жылу жүйесіне қосылмағандықтан тұрғындардың көбі электрлі жылыту құрылғыларын пайдаланады. Бұған дейін мұнда электр апаттары жиі орын алып тұратын. Енді біздің ұсынысымыз бойынша тұрғындардың келісімімен өткен жылдан бастап Ишимск көшесіндегі 66 үйдің барлық тоқ жүйесі ауыстырылды. Халық үшін бұл жаңа жүйе өте тиімді болмақ. 2017 жылы аталмыш үйге электр тоғын есептегіш жаңа құрылғылар орната бастаған. Мамандар жаңа технология халықты артық шығынан құтқарып қана қоймай, электр жүйесіндегі ақауларды автоматты түрде реттеп отырады дейді. Өз кезегінде тұрақты электр энергиясын тұтынушы тұрғындар да Қарағанды жарық компаниясы электр жүйесін жаңартқалы бері бұрынғы мәселелерді ұмыттық дейді. Но потом вот все-таки люди поняли, что это нужно. Біз бұл құрылғыларды орнату үшін 3 ай бойы тұрғындардан ақша жинадық. Барлығы 540 мың теңгедей болды. Әрине, бұл аз ақша емес, бірақ бұл қаражатқа жаңа есептегіш құралдармен қоса компания өкілдері жалпы үйдің электр сымы толық ауыстырып береді. Трансформатор орнатыпты, жаңа құрылғылар орнатылғалы бері артық шығын жоқ. Баяғыдай күнде бір тұрмыстық техникамыз жанбайды, әрі автоматты түрде. Бұл біз үшін өте ыңғайлы болды. Айта кетейік, жаңа есептегіш құрылғыларды ауыстыру туралы Қазақстан Республикасының энергетика министрлігінің электр энергиясын қолдану туралы ережесінде мақұлданған. Сол себепті де жауапты компания өкілдері қала тұрғындарын тез арада жаңа есептегіш құрылғыларын орнатуға шақырады. Жанайдар Мәкенұлы, Жасқап Басов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.